Черкестан сөйлейміз, күн яқшы болсын, бағалы радио тыңлаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Басылаймыз, Яшау ағынында деп аталған радио беруімізді. Узған емада Қараша Черкес Республикасының ішкі істер министерствасында кеспілі байрамы аталып икон жиын ұзды. Иінің басында қызмет қылуда яшауларын берген құлықшыларды еске алдылар. Соң ішкі істер министрі Олег Мальцев өзлік составқа бардыратаған құлықлар үшін мүсіреуін білдірді. Ем байрамын құтылады. Іс орынларда етімістер тапқан белгіленген құлықшыларға ішкі істер бөлігінің ветеранларына сауғалар берді. Сондай болып бірге сек адемлерге Қараша Черкес Республикасының МВД-сінің сыйлы құлықшысы деген омырау белгілер ұзатты. Озған емада Черкес қаласының маданият үйінде республикамыз бойынша журналистер ара озған конкурстың тамамлары соғылдылар. Бұл конкурс мүлет ісілері баспа ем көлемлік білдіру амалары бойынша Қараша Черкес Республикасының министерствасымен елда да озғарлады. Халқылар ем дінлер арай қасларды біріктіруге қаратылған конкурс әдеттегінші ертіңіздің көлемлік білдіру амалары ара білдірілген еді. С года в год качество и количество работ возрастает. Буынмен бұл конкурста қатынасатаған, өткір сұрауларды көтеретаған журналистерге мүсіреуімді айтқым келеді. Халқылар ара дослықты, дінлер ара аңлаулықтың сақлау сұраулары бізім көп мүлетілі республикамызға ардайымды манелі болып қалады, деді өзінің сөзінде Қараша Черкес Республикасының мүлет ісілері баспа көлемлік білдіру амалары бойынша министрі Альберт Кумуков. Журналистер 13 номинация бойынша ұсталықларын сынадылар. Олардың ішінде ең игі телесюжет, публицистика, операторлық құлығы, ең игі радиосюжет, мүлет тілдерінде шығатаған ең игі баспа материалдар терілділер. Ел сайында бұйылда біздің министерство, надай конкурслар озғарадылар. Біз икон сауыл деп айтамыз, конкурсларды деп ұйғынладыған үшін, неге десең, о, бек манелізат. Конкурсын, міне, Язлатан, сұрауларда икон. Неге десе, бізде республикада саулай, республикада яшайтан адемлер татым яшайдар. Ем біз, журналистлер, ем со татымлықты өзіміздің құлығымызда көрсетеміз, біз өзіміздің оқушыларымызға оны еткістеміз. Ем бізім құлығымыз ясырынып қалмайды, бізім құлығымызды көреділер, олытатқа біз бек сүйініміз, бізім министерство ел сайын журналистлердің құлығына икон баға береділер. Биылғы базасыларда 150 адем қатынасты. Еңушілердің санында бізім телерадиокомпаниясының журналистлері Ольга Савенко, Фатима Хунова, М. Азамат Адзинов танылдылар. Мы рассказали о семье Токушиновых, проживающих в селе Спарта. Бывает же так, что ты не знаком с людьми, приезжаешь к ним, и после знакомства и беседы складывается впечатление, что ты знаешь их всю свою жизнь. Настолько открытые, добрые, позитивные люди. Глава семьи Абазин, его супруга гречанка, а дочери замужем за представителей других национальностей. И вот они живут такой большой дружной семьей, где одинаково уважают и празднуют как христианские, так и мусульманские праздники. И это и есть прекрасный пример добрососедства народов, проживающих в нашей многонациональной, всеми нами любимой нашей Карачаево-Черкесии. Торжествовала Маламадың ызында еңушілерге егер сауғалар айтылынды. Еске салсақ, бұл конкурс 2018 жылдан алып біздің республикамызда озғарылады. Оның бас мұрады халқылар ара тіл бірлікті, қонақбайлықты сақлау, өрлендіру болады, дейділер ұйғынлаушылар. Бәлі елдасылар, беруімізді бардырамыз. Бұл менде қонақта тоқтамыз спорт школасының тренері Расул Сикалиев, ем Атана комитетінің етекшісі Алибек Сикалиев, Сикалиелердің дегіт ясылары. Қош келдіңіз, ясылар, сау болыңыз, келгеніңізге. Белгілісінше, Ноғай спортшыларға озған ел етімісілі, емісілі оды. Икон халқшылар да өзлерін яман көрсетке оқылар. Расул, мүне қайда еді озған ел бізім спортшыларға, бізім еркін күрес, бізім күресшілерімізге? Қадей болды да? Бізім күресшілер озған ел яман күреске оқылар. Республикадың первенствасында неші бір первенмест алдылар. Ондан СКФОН первенствасына бардық. Ондан Россияға да отбираться етіп, Россияда күрескенлер бар. Но
7-ші мест алды, бір баламыз 7-ші мест алды бұлтыр. И онан аса параллельно напаясақ күресіп, о бір басқа вид, но ноғайларға бізге бек юық болады ол. Сонда 2 баламыз республикада да финалға шығып, первый-второйды бірге алдылар. Россияда да финалға шығып, первый-второйды уже ауысып бірге алдылар. Эм, первенство мираға барып, сонда күресіп, без медалей болса да, көп зат көріп келділер бұлтыр. Қатнастылар. Со балалардың атын айтсаң екен, Расул. Мижев Исламман, Джагапиров Тахир. Машалла, ару алдыда да мына сондай етімсілер көрсетейік дей қайдам сұлыплары болған дей өзлерін екі көрсеттен балалардың бар бор келетін балалар ішінде. Балалар көп, способный балалар көп. Бұлтыр көп адамда, көп балада келіске жоқ болса да, возрастной категориясы или весы, илдан илға түзетіп, карлеп, ошибкалар түзетіп, карлейміз алдыға бармаға. Биыл Аллах берсе, онан дару өтіп, результат көрсіпеге бастараймыз. Аллах мұрадыңызды берсін. Бар затта амалдан, мұраттан дейінде, ісмұраттан, тоқтамыз ауылы икон ауыл. Икон ауыл бойыншын көп иллардың бойында мұнда спортбанк әрлемеге мекан еклығы да икон қиынлықты сораулар тудыратан еді. Алибек мұнес о сорау шешілді, сағаратқым келеді. Сорау шешілді, мекан табылды, сөйлеп балалар әрекетлейділер. Меканды қайты болдырдыңызды? Меканды болдырмаға көп адамдар ярдам еттілер. Ауылдың активный яслары ярдам етті. Администрация района ярдам етті. Сол бір күш болып, бірге болып, спортзалдың ішінде тысында ремонт етіп, кришасын ауыстырып, сойтып, балаларға әзірледік бұрын кеткен жылда. Мен көп балалар сияды енсі біздің спортзалдың ішіне. Ол ауылымыз икон, сіз айтқандай бізде ауыл икон, балалар көп. Сойтып, ярдамсыз болмайды ауылда. Бір-бірлерімізге ярдам етіп, сойтып, соны пітірдік спортзалда. Мен білемін, ата-аналар да спортқа неге соңғы заманнарда ес береділер. Әрбір адамды өзінің баласы спортқа қарлесе сүйеді, оран баста жүрмесе сүйеді дегендей. Саулай етілетін құлықлар да әлбетте ол яслардың күшімен. Соту ма? Ашы, ашы. Яслардың күшімен. Кім өзінің күшімен қолыман қолық етеді, кім ақшалай помогат етеді, кім техникамен помогат етеді. Сөйтіп, ярдам етіп, сөйтіп болды сол спортзалдың. Мен білемін, Расул, сен көп иллардан бері құлық өтесін тренер болып, алдын школада да детаның қайдан бөлмесін, бөлмеге келет айналар, тар ерде еді. Сөйлегі заманда қайғадыр бала келер, неші көп болады, ем мұна ясыман қаранда қайды ясыларын балар келеді? Аше, сен айтқандай, мен 2014 жылдан бері құлық өтемен, өзі үшінші зданияда ауыстырдық, но елден елға улучшат деміз условияларды, балаларымыз сыймайда тұрған. Сөйле күнде 6 ясынан басылап, 18-20 ясына ашқым, 80-100 балаға тақым келеді. Залға сегде занимат істеділер. Еркін күрес пен карлейтан балаларға суға түспеді ергерек, қайдам онда төсеклерді аруы марек, оларды тазалап тұрмарек. Бары амалар бұңғы күнде меканың ішінде бар ма? Бұңғы күнде бар. Алдын бізді анимация еткенде де оның затларды көрген жоқпыз. Кавиор да, душевой помещениелері де, туалеті де, химический обработкасы да, кварцевый лампаларын ашқым салай затларда бұңғы күнге балаларда бар. Амал бар, құлғы өтпей керек. Аше, аше. Еңде қызықлы, еңде игі хабарды мен соңына қалдырдым хабарласуымыздың соңына. Түнеуіндерде тағы да бір сорауыңыз шешілді. Ол көліктің сорауы, балалар көп, қайдан базласылар, сынасыларды ие болады. Сорау туатан еді, әкетпеге балаларды көлік еолады. Сол сорауды да ауылдасыларымыз шештілер, егіт яслар шештілер, қалай болды созадылар? Ол бізде транспорттың вопросы көп елда тұратан еді, проблемный болып тұратан еді. Ауылдың яс яуқасы елісінде біз ойландық, қайтып шешеңіміз соны, қайтып аляғымызды.
Неге десе, ол баалы зат, баалы зат, бір адемге қиын болады, оны алмаға. Сондан себеп, біз ясияуқа болып, ауылдың өзіміздің ақшамызға келгеніне аляқ деп сөйлесіп, сол құлықты жүргізіп басладық. Ата-ана комитеті болғаннан соң, сол вопросты да өзің мойныңға ал деп ясылар тіледілер маға. Тренерлерге тигізтпек, ол затқа тренерлер, что балларды алыстырғандай заниматься еттіртіп, воспитывать еттіп, ол вопросты біз өзіміз етіктіп, ауылда бар бізде яслар, юроклер ауырилар, өсіп келі атырған балдар үшін. Сөйтіп, яс яуқа болып, елістық, икон сумма бізде бар еді уже. Соңысы предпринимательдерге, арендаторларға тіледік, тілегімізмен соны біраз ярдам етіңіз деп бізге. Еш бір адемді жоқ деп айтпады, кімге тілесекте саулайды бізге ярдам еттілер, қолайына көре, кім көлем етті, кім аз етті, но қолайына көре саулайды еттілер бізге, ярдам еттілер. Сол минивенді үзлеп тауып алдық біз спорт залымызға, спорт школамызға. Ендігісі бүгіннен басылап, балларымызға еңіл болақ бармағы, етімісілерге, тренерлерге еңіл болақ, неге десе, ауылымыз икон, балларда кетпе еңіл болақ, комфортна болақ, удобствамын барып келмеге. Сол ярдам еткен адемлерге бек икон сау бол айтқым келеді, ата-ана комитеті болғаннан сұн, бізден саулаймыздан да, яс-яуқадан, ауылымыздың бек икон сау бол айтқым келеді. Аллах мың берекет етіп қайтарсын сіздің әйелдеріңізге, сіздің балларыңызға еткен ярдамыңыз сізге көп-көп еллар болып Аллах қайтарсын сізге. Бізім ауылда бар егіт яслар, бар егіт яслар. Сонарын ішінде ару ярдам еткен адемлердің атларын айтқым келеді менім. Білсіндер деп, ол директор ПМК 44 Карасов Башир, Байсов Абдул предприниматель, бізім ауылда Түркменов Умар предприниматель, Итляшев Ислам, бізім ясларын ішінде бар, МС Калиев Рашид, ол да бізім бевеміз, спорт үшін, баллар үшін юрога ұрыйды, ол да сөйтіп ярдам етті бізге. Бек икон сау ол айтқым келеді сол ясларға. Ем онардан басқа да саулай еткен ярдам яслар, біздің Өренгойдағылар, Северде қолығы тетан яслар, Санкт-Петербург болсын, Москва болсын, қаяқта болсаларда ауылды мұтпайдылар, бек икон сау бол айтқымыз келеді, сонарға бізді мұтпайтанлар үшін, біздің ауылды мұтпайтан үшін. Бергенің қолы құрымас дейдің, оғайда сөз бар, оларға мұң берекет. Кенеде болсын, адемлер әлбетті егіт яслар тауыладылар, ауылдасылар ардайынды ярдам етпеге азыр, ама үкімет яқтан да қайдан бір программа кірмеге, ауылда спорт түрлендіру яқтан, қайдан министерство яқтан бір ярдам етпеге, сондай бір проектілер нелер болмай, мондай үкімет яққа. Олар амал таппайларын бір зат етіп өрлендірмеге бізге, ярдам етпеге? Ярдам етпеге администрация районына да болсын, икон халықтың сельске пәселенде болсын, шалысадылар, бек икон сау ол айтқымыз келеді, оларға да бізім мұна спорт школамызды капремонтқа кіргізкенлер, мұна елді бізге сөз бергенлер, что етіп бізде капремонт етпеге, оның тысы іші азыр, тысы капремонт болса, Ентевек ару болады. Қаралдысын әтсізетлік. Тысы, қаралдысы, ашы. Сонды программаға кіргізткеміз деп бізге сөз бергендер. Ондан басқа менінде айтқым келеді. Бізім ауылда 515 бала школға барады. Бізім средне образовательный школамызға. Оның ішінде 300 бала яс балалар, еркек балалар. 300 баладың ішінде еркін күреске келеді 100 бала. Енді 200 бала бізде қалады, заниматься етпейділер, алыспайдылар. Өзі сөйлі на пандемиядан себеп дистанционный обучение көшкенлер, балалар үйде тұрадылар. Ол яман, бек яман балалардың өсетін организмге, тем бөлі ол бек яман деп санайма мен.
Сонан себеп, біздің ауылға керек физкультурно-оздоровительный комплекс, ФОК, Еркен Шахарда, поселок Еркен Шахарда бар сондай. Біздің тілегіміз бар, администрацияға сондай бар болса, бізге, ну, бар деп айтқанлар, біздің ауылға салынса, бек, біз разы болайық, неге десе, яс яуқа көп, онар саулайды бішімен алыспа керекілер. Бішімен алыспа керекілер. Тем более эркек балларды алыстырмай керек, өстірмей керек. Қырыш колдың алысқаны, воспитаниясы аз болады біраз. Біраз көп керек бізге. Секцияларда керек, спортта осын. Бізім тоқтамыста шахмат ойнайдылар, бек ару баллар ойнайдылар. Онарға да керек арупа мишенелер. Сонан себеп бізде юрегімізде мұратымыз бар, со бізге салыняк деп, ол салынса бек ару болады бізім ауылыған. Енді бір сорау, ол тренерлердің сорауы, көп, бұны сөйлеу заманда әлбетті ең басына аз болатан болса, тренерлерді балларды аз кейген болса, кен болғаннан себеп, мекан балларын көп болғаннан себеп, преподавателерінде, тренерлерінде, үйреті таңясыларында сорауы, о да шешілген бүнгі күнді соту мүмкін қалқтан? Ару новостымыз бізде, то, что неш елдан бері тоқтамыз икон ауыл, балар всегда ковид, зал всегда толы болып, но бірақа кетемен десең, бірақа шығаман десең, баларман мене СКФО первенствосына Россия, мировой уровенде шықсамда, балар қалатағын еді, я біреуге тілейсін, я выходной өтеділер, соң манемен районный администрацияға да, бізім спорт школын директорына да обращаться етіп, биылдан бері мене 1 февральдан бері бізде қосақмаға берілген в помощь. Ол да бізім елдасымыз одноклассникім Кумуков Тимур Рамазанович. Ендіксі Аллахтан берсе еңгілінен баряк көбізат сон үшін сау болайтын келеді. Бізім спорт школадың директорына Шаманов Юраға. Ем 1 зам главы администрации Нагайского района Рустам Кумратовқа. Солар күштіғанлар. Сау олайтын келе, да, сорға брашатсы етіп, әм манесіне шықтылар. Бұл кел, мүне Аллах айтса, қайды мұратларыңыз барды? Қайдам план, әлбетті планларыңыз бар бұр? Оға көре, қайды базласылар, сынаслар болма, ойланасы, қайда қатнасыңыз келеді? Бұл ел сайын, январ-февраль айында сезон басланады. Районлар провайцетеді, районный уровеннен республикаға, ару балалар шығады, республикада бірінші, екінші орында алғанлар СКФО-ға, первенствосына барып, ем сонда шалысадылар бірінші алты адем ішіне кірмеге. Бірінші алты адем СКФО-да Россияға отбираться етеді. СКФО регион, ең күшлі регион Россияда, сон үшін басқа регионларда 41-ші номер барады, а Северный Кавказский федеральный округта алты адем барады. Сон үшіне кірмеге шалысып, оны Россияға отобраться етіп, әмді дәлші мирға, Европаға шықпаға, очень даже реально. Уже отобраться еткен яслар бар, бір возраст уже провели республику, уже на СКФО отобраться еткен ясларымыз бар. Әнте күш возрасттан отбираться етіп, дәлші мирға шықым, Европаға шықым шығармаға шалысайық біз бейіл Аллах айтса. Көрміміз де бар алды да. Олимп ойнар деген ясларымызда бар. Сау олыңыз тадабырға айтын бұн заман тауып келгеніңізге яслар. Ек еларды Ноғай халқының егіт яслары Ратмир Нұралиев, Эмиротий Валиев Ноғай кітап ханасы деген проекті яшауға әндіріп бастадылар. Сөйлес ол проект қалай өсет оған ақында бізім алдыдағы беруімізде. Кітапханады бізді Ратмир Нұралиев бірге 2007-2008 еларда бастағамыз. Әлі бізді мұнға жуық оцифрованы материалдар бар. Ноғай кітапхана деген сайтымызға бұйыл 2 ел болды. Сол заманан алып, бізді сайтта 20 мыңдың артық посетителдер кіргендер. Кітаптарды біз Махачкала, Черкесск, Симферополь, Москва қалаларда, бірнеше түрлі ауылдардан жинағамыз. Әлі де көп құлық бар бізді. Бар затта Ноғай кітаптардың кен қолануға, жайылдыру мұратқа етілген. Неге десе, Ноғай авторлардың кітаптарының тиражы кішкей, ем оларды таппаға қиын болады. Сол үшін электронды форматта көшіріп бастағамыз, халқа тыныш болсын деп. Әлбетте әлгі заманда Ноғайлар шашырағандар күн түседі, әр жерде қайда интернет бар, Ноғайлардан тұра, Ноғай тілді кітаптарды таппаға тыныш болар деп сенеміз.
Мы студент болған заманда, бұл заманың Российская государственная библиотекада кітаптыр оқымаға сүйетіған едім. Онда сансыз кітаптыр бар. Сау өкіметтен иналғаным. Онда национальный кітаптырын арасында құр бір ячек кітаптым ноғы тілді. Қалған білеттілді ячек кіту ол шкафларман түзілген еді карточкалары. Соның арасында мен Димовичкадың кітапты таптым. Сол заманын алып, мен ноғы әдебиятты кітаптырды янғылай аштым өзімге. Ондан соң қайды қызықлы кітаптыр қолымға түсті. Мысалы, Пушкин, Тургенев, Маршак, Крылов, Горки, Толстой, Емсонды басқалары. Кітапханадын құлықшылары, менің алдын білмейтіған еділдері, ноғы тілді кітаптыр бар екен оларда. Сон мен оларға алатқаны сон, карточкаларды, шифрлар көрсеткені сон, олар ноғы тілді шифрларды танып басладылар. Бәлі елдасылар, соныман бізім бұғынғы беруіміз соңына келді. Яқшылықтан қалыңыз.